Көптеген ата-аналардың бала тәрбиесіндегі басты сұрақтарының бірі балалардың оқуға қызығушылығын қалай арттыруға болады. Әсіресе, смартфондар мен планшетті қолдарынан тастамай ойнайтын бүгінгі балалардың оқуға қызығушылықтары еш оянбайтындай көрінеді. Осының негізінде бүлдіршіндердің кітап құндылығына деген қызығушылығын арттыру негізінде Мақтарал ауданында шығармашылық кеш өтті. Artık bilim kitapta, ерінбей оқып көруге деп Абай Құнанбаев айтпақшы, адам баласы үшін кітап тілсіз тәрбиеші. Бүгінгі таңда жас ұрпаққа берілер білім мен тәрбиенің өз мәнінде сапалы болуы бірінші кезекте тұрған анық. Осыған орай еліміздегі бірден-бір рухани қазына ордасы кітапхана. Іс-шараның өтуіне ұйытқы болған Мақтарал аудандық орталық кітапхана қызметкерлерінің айтуынша, қазіргі таңда жастардың кітапқа деген қызығушылығын жоғарылату біздің басты ұстанымымыз дейді. Соның бір көрінісі ақылды балаға сыйлыққа ақылды матты іс-шарасы. Яғни аталған шараның өзіндік шарттары да бар. Байқауда балалар өз шығармаларын ұсынып, жазушылардың өлең жолдарын паш етумен ерекшеленеді. Ақылды балаға сыйлыққа ақылды байқауында өзінің ертегілерін ұсынады. Сосын жаңа ақылды журнал, ақылдым журналына қосатын идеяларын айтады. Қай кезде танысты, қалай танысты, сол жөнінде айтылады. Әлемдік кітап арқылы танымға Бердібек Соқпақбаевтың балалық шаққа саяхат атына шығармасына эссе жазылады. Және Гарри Поттердің шығармаларынан көріністер көрсетеді. Бағалы сыйлықтарымыз бар. Мына жерде көрсеңіздер болады. Бәрі дайын. Балаларды енді жан-жақты қызықтыру болып отыр ғой біздің мақсатымыз. Халқымыз әр ғасырдақ ел даналары мен заман тұлғаларының өзінен кейінгі ұрпаққа қалдырып отырған ұлағатты және тәрбиесі мол өнегелі сөздерін кітаптан алған. Кітаптың рухани қазына аталуы да сондықтан. Бір айта кетерлігі, қазіргі таңда кітап оқитын жастардың азайып бара жатқандығы жасырын дүние емес. Бүгінгі байқаудың негізгі несі де мәні де мағынасы да осылай баланы шығармашылыққа баулып, мінекей сабақтан тыс осы келіп кітапханаға үйірмелерге қатысып, кітапхана қорларымен танысып, осындай байқауларға қатысып, тек қана сый сияпат, қазір енді бүгін сый сияпат та үлестіріледі. Ол да бір үлкен көтермелеу, ол да бір үлкен болашақтарға бастауға үлкен бір стимул дейді ғой жаңа. Байқауда бүлдіршіндер өз өнерлерін көрсетіп, шығармаларын сахнада көрерменге ұсынып, дәл осындай дүниелердің ауқымын кеңейту, балалардың ой өрісін дамытып қана қоймай, рухани байлығын арттыратын сөзсіз. Мақсат Тоқсанбай, Рауан Амангелді, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.